Бүгін қала әкімі қаланы сумен және жылумен қамтамасыз етіп отырған нысандардың жұмысымен танысты. Жылу электр орталығының мамандарымен тілдесіп, жылыту маусымын өткізу бойынша кеңес жасады. Мамандардың айтуынша, 1943 жылдан бері жұмыс істеп тұрған жылу электр орталығында қазір ешқандай ақау жоқ. Нысанда 600-ге тарта адам жұмыс істейді. Мұндағы орташа айлық 232 000 теңге. Ал тәжірибеге келер болсақ, мамандардың орташа жұмыс өтілі 11 жыл. Мұрат Жүребеков техникалық жабдықтардың сапасын сақтау, жөндеу және инженер мамандарға жағдай жасау мәселесін атап өтті. Инженер әріптестеріне ерекше көңіл бөлуіміз керек. Жалақ жағынан, басқа жағдай жасауына жағдан. Неге десеңіз, ол эксплуатация үлкен осы жылу электростанцияның ең маңызды сұрағы ол эксплуатация. Сондықтан оны эксплуатация жасайтын инженер технический персонал. Менің сізге қойып отқан талабым сол инженерлік персоналды соларға жағдай жасап, солардың жалақысын қарап, осында барлық керекті жағдайлармен қамтамасыз етуді сұраймын. Мамандар бу және су қазандықтарына қатысты мәліметтермен бөлісті. Орталықта қосымша қазандықтар сақтаулы. 8 паровых котлов. Жабдықтарымыз жеткілікті. 8 турбо агрегат бар. 11 бу және ыстық су қазандығы қолданыста, ал 2 ыстық су қазандығы резервте тұр. Келесі нысан Ақтөбе Су Energy Group акционерлік қоғамы болды. Мекеме тұрғындарды ауыз сумен, ыстық сумен қамтамасыз етіп, су бұру қызметтерін көрсетеді. Ұйымның қызметін 152 000-ға жуық адам пайдаланады. Оның 146 000-ы қала тұрғындары, 5 000-нан астамы заңды тұлғалар. Дегенмен қалада су тапшылығын сезіп отқан тұрғындар да бар. У нас имеется Ақжар 1, Ақжар 2. Ақжар 1, Ақжар 2 бауырластар 1, бауырластар 2 де су тапшылығы мәселесі бар. Бірақ біз оларды шешу жолдарын қарастырып жатырмыз. Қос нысанның жұмысымен танысқан қала әкімі әлі атқарар жұмыс баршылық екенін жасырмады. Бәрі қадағалауда болады. Осы қаланың тыныс-тіршілігімен танысып жатырмын. Осы күндері жаңа Ақтөбе ТЭЦ, Ақтөбе ТЭЦ жалпы жылу энергия бөліп, бөлу нысандары өте маңызды өзекті мәселелердің бірі. Көптеген сұрақтар бар әрине, бірақ жалпы айтқанда ТЭЦ және басқа объектілер штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Резервтік қуаты жеткілікті. Жалпы біздің қазіргі таңда осы бүкіл коммуналдық қызметтер мына күшейілген режимде жұмыс істеп жатыр. Бүкіл сұрақтар бақылауда. Қазір қалада жылыту маусымы штаттық режимде өтіп жатыр. Мұрат Жүребеков ақтөбеліктерге коммуналдық қызметтің жеткізілуіне тәулік бойы бақылау жүргізіліп, жылу беру маусымының бұзылуына жол бермеуді тапсырды. Нұрбол Жауынбаев, Жанәділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.